Сәлем, бұл Лаула подкаст және бүгінгі бізде шығарылымда қонақта Дамеля Суит. Баршаңызға сәлем. Дамеля, қош келдің. Рахмет. Көңіл күйің қалай? Күшті, жаман емес, шүкір. Өзің қалайсың? Мен сені көргеніме өте қуаныштымын. Взаимно. Үлкен рахмет бүгін шақыртуымды қабыл алып келгеніңе. Шақырғанға рахмет. Әдемі бір беседа болатынына сенімдімін. Ендеше, достар, біз бүгін сіздермен бірге Дамеля Суиттің лаулап жүруіне, іштей жанып тұрған отына не себепкер, не түрткі екенін бірге білетін боламыз. Дамеля Разбор. Психологический разбор. Обработана ли мама и папа десе? Принимаешь ты или нет? Нет. Дамеля, біз семен таныс болғанымызға 1 жылдан точно асты. 1,5 жылдай болып қалды. 1,5 жылдай болды. И мен всегда любой адамға сен жайлы әңгіме болса, өсек құсап емес, сырттан әңгіме болса, мен мына сенің қасиетіңді бірден бүкіліне айтам. Себебі мен оны өзім қатты байқадым. Сен өте қатты өзгелерге забота көрсетесің. Сол қасиетіңді мен бірден байқаған болатынмын. Және менде сұрақ, бұл қасиет саған қайдан шықты? Бұл қайдан пайда болды в целом? Мен қалай байқадым, я помню еще, даже біз екеуміз коммерческий планда таныстық біріншісі, реклама, может, это такое было. Потом екіншіма кездесуде уже тоже сондай бір пландармен кездестік. И сен сразу мен көңіл күйім болмай тұрғанын көріп, жүрме сені, Көктөбеге апарам, жүр үйтейік, жүр бүйтейік, сен неғып көңіл күйің жоқ деген секілді. Сенен бір сондай бірден адамдарға деген жылулық сезіледі. Семен жақын таныс адамдар мен оны біледі деп ойлаймын. Қайдан сол опека пайдасы шығып жатыр сенде? Не үшін, қалай? Если честно, я никогда об этом не думала. Не думала? Я не думала. Ты сама не замечала? Для меня это норма. То есть это для меня человеческое отношение. Может, мүмкін папа-мамамды көріп, как пример, дети же транслируют поведение родителей. Может быть. Может быть, из-за того, что... Хотя это нелогично, да? Мен кенжемін ғой. Кенжелер обычно... Ерке, сами о себе. Но у меня, видимо, эррор какой-то. 404. Я сама этому не придаю значения. Вот даже ты пока не напомнила мне про Коктебе, я забыла, прикинь. Я честно, я забыла. Я не помню, после чего мы куда-то поехали, что мы делали, зачем. Я просто помню, вот ты сейчас сказала Коктебе, я сейчас вспоминаю. Мы сидели с тобой, кушали, да, еще? Да. Все, больше ничего не помню. Капец. Ты, получается, делаешь, а потом сразу забываешь. Да. Делаешь, забываешь. Да. И все это происходит на автомате. Это происходит из благих побуждений. То есть я понимаю, что буйыртса, если Всевышний свел нас на одном пути с тобой, да, как подруг, близких людей друг к другу, значит, я должна сделать максимум усилий для того, чтобы этот путь продолжить. И что мы с тобой, в принципе, и делаем по сей день. И с ней тоже. Ал енді сенің қаншалықты құрбыларың көп? Қаншалықты сенің осы бір қасиеттеріңді бағалайтын, саған жақын адамдарың көп? Именно подруги. Мама десе. Мама твоя подруга? Мама, папа, да, мои друзья близкие, сестра. Әпкем бар ғой менде. Жақын құрбыларым ол мама мен әпкем негізі. Бәрін білетін. Кіммен қайда шығам, неге барам, кіммен барам. Кеше, например, папамен бірге Кияға бардым презентациясына. Папаны шақырды негізі. Прям келіп, Нұрлаға сізді шақырамыз деп айтқан. Мен үшін сол маңызды, да, если мои партнеры уважают еще и моих родителей. Сонымен қатар Дубайда, помнишь, мы же все виделись, а тебя не было, да, в Дубае? Да, тогда я уехала. Да. Я уехала, и тогда вы собрались. Да. Я думаю, блин. Менің екінші қасиетім, который я точно знаю, это сводить людей. Я люблю сводить людей. Я люблю всех собирать, я люблю вокруг себя шум делать. И мне нравится вот это, знаешь, ощущение какого-то движника, каких-то эмоций, того, что мы что-то делаем. Мы не сидим на месте, мы там телефон шықлап, өсек айтып, солай отырамыз, біріне жасаймыз, біріне түсіреміз, креатив жасаймыз, сондаймыз, да? И вот этот күшті қасиет менің ойымша. Иә, конечно. Сенің қазіргі құрбыларың, сенің ортаң, ол Инстаграмнан табылған ортама? Менің негізі 3 ортам бар. Жақын құрбыларым, ол университеттен. Оларды мүлде көрмейміз біз. Анда-санда көрсетем. Олар медийный адамдар емес. Олар медийный адамдар емес. Екінші, олар, получается, когда я переехала в Алмату,
Я училась в частной школе. И у меня из того круга есть подруги. Они вообще ноль медийности, они же не любят съемки, они не любят вот эту камеру, вот это все. И блогер құрбыларым. Вот. И так получается, что мен только блогер құрбыларымды көрсетемін, потому что те не любят камеру. Я уважаю. Сол блогер құрбыларымен бірге жүретін Дамеля мен блогер құрбылары емес жүретін Дамеляның қандай айырмашылығы бар? Или екі жақта да ты проявляешься одинаково? Одинаково полностью. Одинаково Да. полностью. Один в один. Ну, только камеру не вытаскиваю. Типа, там, мы сегодня собрались с девочками, деген әңгіме жоқ. А так, точно так. Екі жақта да сен өзіңді комфортно сезінесің. Иә. Мысалы, бұрынғы жылы мен ауызашарды жасағанмын. И сол ауызашарға 3 кругты шақырамын. Все за одним столом, все друг с другом рядом, все знакомились, и все одинаково, то есть ведут себя. Түсініспеушілік, ана әлем бөлек әлем, мына әлем бөлек әлем деген нәрсе жоқ, иә. Сөйлесіп, там, тамақ туралы, мы там классно накрыли на стол, они мне помогали накрыть на стол, бәрі келді, заранее маған көмектесуге. Вот, поэтому менің ойымша, біз өзіміз таңдаймыз ғой, құрбыларымызды. Менің байқағаным бойынша, я, сен өте көп адамдармен араласасың, өте көп энергияны бөлесің адамдарға, вниманиемен, заботамен. А как ты сама наполняешься потом? Алладан келетін ғой. Қалай? Осы жерде прям еще кішкене больше айтып бересің? Допустим. Сенің білейін еще маған қызық Алламен байлансын. Почему? Потому что сенен Инстаграмда ол нәрсені сен айтасың, там, альхамдулилля деген сөздерді қолданасың, бірақ айтпаймын ғой. Инстаграмда прям альхамдулилля деген. Шүкір деген сөздер. Иә, Аллаға шүкір деген сөздер. Просто альхамдулилля звучит прям сильно, да? Прям, блин, она 100% типа того практикует. Құдайға шүкір как-то мягко, да? И я боюсь, и ответственность есть большая, когда ты говоришь громко. Осылан сен көзқарасың қандай жалпы ислам дініне, осы транслировать етуге? Еще мен соңғы жылы байқадым, прям жақсы өзіңнің позицияңды ислам дінінде көрсете бастадым. Потому что у меня в лучших друзьях есть. Поэтому сен лучший друзьяны көріп, соның бәрін көріп жатсың. Негізі. Бәрі лучший друзьяға салған ғой соның бәрін. Да, кстати, блин, да. Ты я спалила сейчас? Да, блин, да. Мен оны кейбіреулер общий неде жүр екен деп, доступта жүр екен деп ойлап тұрмын ғой. Жоқ, лучший друзьяға сала беремін. Бірақ позициямды негізі менің прям жақсы көретін, телеграмда подписан екен сол аудиториям, сол именно нәрсені біледі, да? Мое отношение к религии. А какое твое вот отношение? Полностью 100% в религиозном плане. То есть я стремлюсь к истине. В религии есть истина, да? У каждого она своя, безусловно, да? Я уважаю каждую религию, но моя ислам в данном случае. Қай кезден бастап ол сенің өте вот қызығушылығың дінге деген басталды? Немесе ол бұрыннан болды, қазір енді көріне бастады ма? Когда у меня мама заболела, 2014-2015, где-то вот в этом районе, вот что еще качество мое? Я плохие воспоминания стираю. У меня мозг стирает все плохое, представляешь? Вот менен сұрайды, кринжовый ситуацияң бар ма деп, ұмытып кетемін ғой бәрін. Нету будто ничего плохого. Будто ничего плохого не произошло. И также с людьми, например, люди как-то поступают со мной плохо. Потом мама бар ғой, айтады береді ғой, ананы қалай кешіресің, ана саған сон істеді, жүрмейсің сол мамамен. Я забываю об этом. Я говорю, да ладно, человек хороший же. Любой человек, он же... У каждого человека свое восприятие ситуации. Кто-то может запоминать, в моем случае я забываю. И это плохое качество с одной стороны, потому что всякий раз я пытаюсь оправдать человека. А я этого не должна делать. Вот. И с чего ты вообще ушла от темы? Но в любом случае. Но өте қызық, өте күшті. Сен злопамятная емессің, значит, вообще. Ну как? Қатты тисең. Запомню и никогда не забуду. Я как слон здесь. Қатты тимесе, я как мышка. Ну реально, зависит, мне кажется, от ситуации, но в большинстве случаев я стараюсь ұмытып кетуге, солай жүре беремін, да. Ну кто мы такие, чтобы не прощать друг друга? Да. Негізі. Да. Вот даже еще одна истина. Бұл түсінікке де, я сен Алла қалай кешіреді, сен қалай кешірмейсің? Иә. Сен кімсің? Yeah. Но сен по-любому потом прекращаешь общение с этим человеком. Да. И все уже. Әлемдерің екіге жайлап бөліне бастаймын. Ең басы сәлем түзу болсын деп ойлаймын. Ол ең маңыздысы, да? Адам адамға
көмектесу керек не болса да, түсіну керек, кешірімді болу керек, бірақ сыйластық туралы ұмытпау керек. Сыйластық болу керек. В каком бы вы ключе не разошлись, вот должно быть уважение просто. И сәлем. Сыйластық түзу болу деген сен үшін не? Это про что? Нет, бізде сәлемің түзу болсын деп айтады ғой. Сәлемің түзу болсын. Ол қандай мағына сен үшін, оның мағынасы не? Бір-бірін көріп, сәлем, қалың қалай, бәрі жақсы ма, үй қалай, папа, мама, ең басы сол ғой. И просто узнать об этом, если человек в порядке, здоров, все, я рада, Аллаға шүкір. Я думаю, ты такая же. Енді айналып келеміз да, қайтадан. Обратно. На самом деле я начала вот интересоваться, когда мама заболела. Сол уақытта мамам намазға келді, шүкір. Мен көріп, бүйтіп, қанша? 14-15 жасымда, такая, прикольно. Ну, типа, у наших родителей же особо не было религии. Советский Союз, распад Советского Союза. Там не было это все, не было достаточных знаний. Қазір бізге білім келіп жатыр. Хороший, чистый білім, да, не там слухи, то, что я знаю, когда-то давно солай болды деген. Жақсы білім келіп жатыр, кітаптар көп бар. Сонымен қатар интернет бізде бар да, ғаламторда жазылып тұрған нәрселер бар. Бірақ өзім бір жыл өткен ау, где-то с января где-то начиная, я начала интересоваться этим, когда вернулась с Лондона. Представляешь, Лондонда сен оқып келдің бір жыл? Жарты жыл. Алып қалдым, қайтадан басталып кетті. Да, кстати, да. Сен жақындарың ғана білетін секілді, сені прям өте қатты аллергия мазалайды, иә? Больницаға барып, больницада маған сен 4 сағат күтесің ана жерде, отыра бер, а у меня уже отек начинается, я уже задыхаться начинаю. И мен мамаға звондап билеттерді сатып алып үйге қаштым. Бірақ Лондонда басталды. Негізі, енді Аллаға шүкір солай болып жатқан нәрселерге да, сәттерге мен Астанаға, все началось, наверное, с Астаны даже, Астанаға барып, совершенно случайно каждый раз по работе я попадала случайно в пятницу. И жила я напротив мечети. Потом я каждую пятницу совершенно случайно попадала именно вот в ту новую мечеть. Вот просто представляешь, типа, каждый раз ты в пятницу приезжаешь. Я даже лучшие друзья закидывала, по-моему. Типа, қайтадан жұма күні саған келдім деп. Походу, я вспоминаю. Көз алдына флешбек болып келді. Содан кейін Лондонға кетіп, я живу возле мечети. Возле самой большой мечети в Лондоне. Лондонда? Потом... И саған үй секілді болып көріне ма, ана жер? Спокойно болып тұр, да? Там спокойно. Там очень много арабов в Лондоне живет. То есть религиозных людей, таких спокойных, да? Конечно, там кипиш, но в любом случае. Сонымен қатар азанды тыңдап, тамақ жедім. То есть как-то, знаешь, внутри просвещалось, что ли, какие-то знаки были. Потом Қазақстанға оралып, опять начало происходить так, что я попадала случайно на какие-то мероприятия, где очень много верующих людей, да, вот реально, люди ко мне подходили, девочки покрытые, говорили, типа, вот, там, одна девочка мне писала, то, что я вот из-за вас к намазу пришла, я такая, так, человек приходит из-за меня, хотя я сама не пришла, да, типа, как это возможно? Қалай болады ол? Содан кейін өзім, так получилось, что Бог меня сводил с людьми, которые верят, религиозными людьми. Олар маған кітап сыйлады, жай намаз сыйлады, сондай. Келіп жатыр да белгілер. Прям, даже белгі емес, ол мә деген. Алшы, оқышы, қарашы наны деп. Сондай белгілер келіп жатқан. И солай басталып кетті бәрі. Сен өзің сүйіп тыңдайтын ұстаздарың осы бар ма? Жоқ. Мамам. Тыңдамайсың? Анам. Мамаң саған дінге байланысты көп дүниелерді ашады, көрсетеді, түсіндіреді, иә? Қалай осындай сен, мысалы, көп жаңа құрбыларың туралы сұрасам да, қазір дін жайлы болса да, түбінде әңгіме айналып кеп көбінесе сенің мамаңа тіреле береді. Яғни мамаң как будто твой прям, знаешь, андай, ұстазың да өмірлік ше. Как так получилось? И какие твои отношения с матерью? И всегда ли они такие были? Ну, олар идеальный болып көрінеді қазір. Ол идеальный болып көріне ма или реально сондай ма? Конечно, олар идеальный емес. О, шындық ашылады қазір. Я думаю, что все мы слабость берем, когда не те силы нами управляют, и мы можем там
артық сөз айту, Иә. қатты айту, потом бүйтіп отырасың өкініп, почему, желаем всегда. Мамамен ұрсам, 2 минуты, все, слезы ғой. А слезы это психологически, это ты перед человеком можешь быть слабым, значит, если ты плачешь перед человеком. Да. Значит, ты ему доверяешь. И я всегда, где бы я ни была, говорю: мама, папа, вот екі адам, которые никогда тебя не осудят, что бы ты ни сделала. Келесін, мама, мен ананы істедім, ананы істедім. Айқайлайды, ұрсады, бірақ сен бәрібір жақсы көреді ол адам. Она у меня с самого детства, вообще мама өзі менде морякиде жұмыс істеген, сетевуха ғой. Сетевуха. 2000 годов вот такая сетевуха была. Морякиде не туралы сөйлейді. Женственность, достигаторство, ощущение, бизнес. Это все сейчас на мне. И я сидела вот после школы, после садика приходила и слушала, потому что я делала уроки, и мама такая: она жде отыра салшы, я же 4-й ребенок, у мамы, прикинь, 4 ребенка в 40 лет. Она говорит: ана жде отыра салшы, сабағын істей бер. Мен сабақты істеп, маманы тыңдап отырдым. И ты понимаешь, я как губка впитывала, видимо, это все. И что я выросла, и мама иногда даже смеется, говорит: все, что я говорила в молодости, вот это ты. Да, кстати, сетевой бизнес-та прям там же психология реальная. Адамдарға қалай сату керек екенін, өзіңді қалай ұстау керек екенін, манипуляция, да, вот это вот все там прям такая уж тема. Сен соны сіңірдің. И шықтым. И мерекеден күшті маманың проекті болып шықтың ба? Мама уже кетіп қалған мерекеден. Но получается так. И негізі айтады ғой, вот разница между мной и мамой 40 жыл. 40 жил — это вот 2 жизни взрослого человека, да, грубо говоря. И было очень тяжело. Она меня не понимала, я ее не понимала. 0 коннекта было, честно. Қатты ұрыстық. Она еще педагог у меня высшей математики. Это было очень тяжело. Қай кезеңдер ол бір ең қатты қиын болған кезең? Переходной возраст. Сенің переходной возрастында? 12-13 лет. А потом, вот, опять же, тогда я думала, типа, вот почему так, а сейчас я думаю, Құдай соны өзі шешті, да, чтобы у нас улучшились отношения. Мама заболела. Она заболела, у нас вообще просто 0 коннекта, еще хуже, вот минус 100, наверное, потому что мы не общались вообще. Она лежала на химии, а я в переходной возраст была одна дома. И ты представляешь, ребенку нет внимания в переходной возраст, он еще сильнее начинает требовать. Когда внимания не хватает, он же еще бунтарский становится, еще больше. Давай, я не буду учиться, я не буду то, меня переводят в Алмату. Я вообще не понимаю, что происходит. Начинаются ссоры с братьями, сестрами, я начинаю показывать характер свой мерзкий. И потом в один момент әпкем звондайды. Мы тогда еще не знали точный диагноз, но я все равно уже характер показывала, когда понимала, что мне внимания нет, потихоньку. И тогда потихоньку у меня зарождался блок. И вот эту нехватку внимания я беру оттуда, короче. Да, вниманиенің бәрін сан адамдар, сыртқы әлем, аудитория бере береді саған. И я понимаю то, что в принципе взаимный обмен, да, нормальный. Ну, не на 100%, конечно, тот объем, который хотелось бы от родителей, да, от семьи, но пойдет. И звонит сестра, у мамы подтвердился рак. Сейчас я уже не плачу в такие моменты, да, до этого, если бы я это говорила, уже плачу, сейчас это уже на стадии принятия, как раз-таки мозг стирает эти воспоминания. И мне каждый раз мама об этом напоминает, типа, как было на самом деле. Мы даже сидим, она говорит: давай мы тебе распишем как хронологию, потому что ты неправильно иногда говоришь в интервью. Я говорю: потому что я не помню. И я начинаю понимать то, что значит она там надолго, значит примерно внимания вообще не будет, и начинаю блог вести. Ол кезде сен блогтағы контенттегі динозаврсың ғой. Бұрыннан бері келе жатырсың. Я. Каверді айтып, өлең айтып. Ол кезде вот Қазақстанда чисто вайнерлер болды, мне кажется, я. Қалай сен өзіңнің вот контентіңді, өзіңнің бағытыңды таптың? Саған жол көрсететін де ешкім бір ұстаздай қазіргідей блог курстары болған жоқ қой. Вот осы жайлы айтып берші тоже. Мне кажется, қызық бастай алмай жүрген адамдарға. Всегда спрашивайте, на что есть спрос. Создавайте то, на что есть спрос. Сол уақытта мен каверлерді түсіргем, потому что тогда был творческий инстаграм, вайны, творческие люди, вот сондай болған, да. Ән айтып, потом людей начало интересовать, как я крашусь, в чем я одета, кто я на самом деле, кіммін,
кімсің деп сұрақтар келген да. личностьң қызық бола Да. бастады. И солай бастап началось, потом я начала тренды ловить. Вот это в тренде, закину тоже. Вот это в тренде, закину тоже. Сниму это, сниму то дегендер. Солай басталған. Ол кезде трендті кім задавать ететін еді? Американский Америка. контент па? Америка, да. Тогда как раз что было? Я даже не помню. По-моему, макияжи всякие снимали. Тогда начали вот эти бьюти-влоги. Типа, как я крашусь? Я говорю, сондай болған. Под музыку, где ты танцуешь, вот это все. Мюзикали был в тренде. Содан кейін вот про отношения. Да. Ужас, кринж. Вот, и вернемся к маме. Сол блог-то бастап, я начала набирать хорошую аудиторию. Я начала петь. Начала каверы прям записывать, закидывать в ВКонтакте. Мама мне начала разрешать это все делать. А мне же вообще не разрешали в социальных сетях сидеть. Мне же прям телефон отбирали. И ағам соның бәрін көріп, папам да көріп, запрещали. Оның бір вот, мен запрещать еткенін білем, интервьюларынан естігем, но прям запрещать етуге оларға не түрткі болды? Прям себебі бар ма? Или просто они не хотели? Они просто не хотели, потому что у меня не медийная семья. Не нравилось. Ұнамаған да? Олардың өздеріне ұнамайды просто, иә? Оларға ұнамайды. Олар интернетте отырмайды, ВКонтакте отырмайды. Зачем сен отырасың? Не үшін? Не табасың сол жерде? Болашақ жоқ ана жерде. Типа, лучше иди сабағыңды оқып, отыра бер. Потому что мою сестру это не интересовало. А моя сестра на 5 лет старше, и она совсем другой человек. Мы разные, как небо и земля, вот ты знаешь. Абсолютно. Ей пофиг на Инстаграм. Ей ничего не надо от этого мира, она своей вселенной живет. У нее такой прям American vibe, чтобы ты меня не трогала, я тебя не трогала. Да. И родители видели это и думали, что я такая же. А я совсем другой человек. Я с детства пою на огромных сценах, выступаю. Мне нужно внимание, я люблю это делать. Я люблю дарить. И я люблю, когда мне дарят. Вот и я начала зарабатывать на этом. Папа, ағам, эй, ладно, все, жаба салшы, не қыласың, типа, там вообще чистый ақша жоқ, анау-мынау. Как у тебя тоже было же фильм? Да. Прогрев фильм. И потом мама увидела же это все. И айтқан, тиспеңдер, я не знаю, сколько мне осталось. Если вы будете докапываться до самого младшего моего ребенка, мен кетсем, ее никто не защитит, кроме меня же сейчас. Ты понимаешь, что она, не скрою, да, ты сама это знаешь. Моя мама уже думала о том, что она уйдет. Она уже там сандыки все приготовила, нам все выкупила. И тогда она говорила, мен кетсем, тиспеңдер мына қызға, потому что она даже не раскрылась, я даже не выросла же, я даже не знала, чего я хочу в этой жизни. Да. 15-16 лет, ты же вот такой же думаешь, что делать. И после этого мама стала на мою защиту, и мне позволяли делать все, что я хочу. У меня улучшились отношения с папой. У меня из-за того, что, видишь, мама заболела, папа пропустил момент, когда я выросла. Ол отырғанда ойлап жатқан, наверное, ей 14, а мне уже 18. Ағам да солай. Наверное, она маленькая, она ничего не шарит, а мне уже 20. И қазір, мысалы, біз дастарханға отырып, спокойно сөйлей береміз. Они понимают, что со мной можно советоваться, я понимаю, что с ними можно советоваться. Бір-бірімізді түсінеміз, да? Сол уақытқа жеттік шүкір қазір. Бұл ұзақ уақыттың жұмысы дейсің ғой. Ұзақ уақыт. Иә, қазір папаңның сенің рилстарыңа түсетінін көріп, уже можно заметить, как ты сильно продвинулась как личность, и қалай сен өзіңнің идеяңды, қалауыңды сата алдың ата-анаңа. Хотя они же за тебя решали. И көп ата-ана көбінесе андай баласына қамқорлық жасаймыз дейді да, но оны көп нәрседен шеттетіп қояды. Вот сол кезде сынып қалатын адамдар үшін, сол кезде вот мамам айтқан дұрыс қой, зачем я все это делаю деп қойып қоятын адамдар үшін сен не айтар едің? Біріншіден ата-ана ол кінәлі емес. Вот сейчас, например, я их не виню. И это ошибка винить родителей. Они же, они проживают эту жизнь тоже первый раз. И адамдар ойлайды да, ол маманікі мындай, маманікі дұрыс, бірақ оларды бірінші рет осы өмірді сүріп жатыр. Олар білмейді не екенін, не болады екенін. Там, куда двигаться будет дальше мир. Никто не знает, что будет дальше. Да. И в первую очередь диалог болу керек. Ата-анамен ашық диалог болу керек. Старайтесь максимально быть открытыми друг с другом и не скрывать, потому что қазір бәрі солай жүреді, ол айта алмаймын мамаға, мен кредит ала салайын, 1 миллион, 2 миллион кредит ала саламын, өзім біріне шығара саламын. Ата-анамен сөйлесу керек. И так же будет в будущих отношениях. Если вы сейчас научитесь с родителями говорить,
Енді я не замужем, но, может, ты подтвердишь, потом и с мужем будет легче диалог вести, когда с родителями все выстроено, правильно? Да, да. И да, в бизнесе диалог должен быть. Везде должен быть диалог. Нужно уметь его проводить. И все. И бірінші коннект өміріміздегі ол ата-анамен ғой. Бірінші диалог ата-анамен. Почему в 25 лет вы решили его срезать, диалог этот? Но это не значит нам делегировать, вот это все это должно быть. И, как говорят же, сепарироваться. Сепарация — это тоже классно. Но в любом случае ата-ана ойы біріншіден сені қорғау. Сол себептен олар кінәлі емес. Сен туралы ойласа кінәлі емес олар. Махаббатпен саған қарап тұрса, это же классно. Да, сен жаңа өте күшті айттың. Я прям с тобой на 100% согласна. Сөйлесу керек. Потому что көп недопонимание, түсініспеушілік просто екі адамның бір-бірімен сөйлеспегеннен шығады. Анау жүреді менің ойымды оқып алсын деп, анау жүреді менің ойымды оқып алсын деп. Енді, и как будто бы бізге осы андай сөйлесуді үйретпейді да мектепте. И қалай сен совет беретін едің, вот қалай алғашқы қадамыңды жайлап претензиясыз, сен кінәлісің, мен кінәлімін, анау-мынау дегенсіз, қалай сезімдермен сөйлесіп үйрену қажет. Вот ата-анаға қалай ойды жеткіземіз? Можешь дать свой совет? Ол өте қиын нәрсе негізі, если честно. Мен өзім бұрын, потому что помню, менің папам өзі қатал адам да, и оған бірдеңе сөйлеу үшін мен 2 күн дайындалатынмын. 2 күн дайындаламын. И сөйлеп жатқан кезде мен бүйтіп оның түріне қарай аламын, потому что ол сондай қатал адам болды да, біздің көз алдымызда. И 2 күн дайындаламын, и иногда ол айтылмай мына жерінде қалып кеткен мынадан сөздер бар еді. И потом жылап айқайлайсың да? Иә, жылап айқайлайсың, сосын отырасың 18 жасында психологтың алдында проработкада дейсің, у меня травма вообще. Вот қандай совет бересің, вот как нужно разговаривать, как делать первый шаг? Знаешь, это даже есть в религии. Ең жаман нәрсе эго. Это самая ужасная вещь, которая есть. Она у всех есть, даже у меня. Даже у меня деген логит. Нет, ну если я говорю о нем, то есть оно... И эго может быть связано с тем, что ты хочешь быть выше, или ты хочешь быть ниже, тебе удобна твоя позиция. И ты не хочешь его разрушать. Ты думаешь, тебе удобно по твоему эго считать, что сенің әкең қатал. И ты не хочешь вот это разрушить, ты не хочешь смягчить сердце своего отца. А его как можно смягчить? У каждого, свои же какие-то взгляды. Менің әкеме, мысалы, не ұнайды, когда я провожу с ним время. Мы можем долго не разговаривать, но просто мен қасында жатсам, ұнайды да. И қасында жатып, через час я могу сказать: папа, у меня тоже қатал папа. Негізі, өте қатал. Такой, знаешь, бастық болып жүрген кісі да. Еркелеп сен жібітіп алған секілдісің соны, иә. Вот, просто еркелету керек. Ата-анан, олар сені еркелетеді ғой, неге сен оларды еркелетпейсің? Просто қасына: папа, за все рахмет. Спасибо за то, что есть. Құшақтап, білмеймін, просто жатып қастарында. Ең маңыздысы, менің ойымша қазіргі сәтте ол уақыт бөлу керек. Сөйлесу керек, диалог болу керек, сонымен қатар уақыт. Блин, время, оно очень дорого. Да. И ты не понимаешь, ты не словишь момент, когда они постарели, когда им 70 или 80 лет. Нереально это не словить. И это самое важное, когда ты пропускаешь этот момент времени, сен ойлайсың да, потом айтам. Жоқ потом. Если завтра может не быть. Оно либо сейчас решается, либо никогда. Эмоции, которые человек проживает сейчас, он завтра их не переживет точно так же. Там либо нарастание будет, либо убывание. И в отношениях даже между парнем и девушкой. Девочки любят здесь и сейчас. Мужчины чаще всего думают: ана остынет, өзім келем. Солай ойлайды ғой негізі жігіттер. Бірақ, когда мы приходим, например, к главному вопросу, вот к этой теме, все должно решаться сразу. Потому что завтра может быть и не будет. И все мы надеемся, что завтра в зал, завтра английский, завтра то, завтра я спорт, завтра может не быть. И это, наверное, единственная причина, почему я очень активно веду свою жизнь. Типа бәрі сұрайды ғой, қалай келесің? Ертең болмайды, не істейсің? Ертеңгі күн келмейді. Да, реально складывается такое ощущение, как будто бы ты каждый день живешь, как будто это твой последний день. Потому что вот мен өзім близкий да болғаннан кейін да, сторисқа салатын контенті бір, а одан бөлек мынандай встречадан шықтым, мына жаққа бара жатырмын, андай айттым, мындай айттым. Я такая:
когда она все это успевает, қалай мына бәріне энергия жетеді деп мен реально ойлаймын. Нет, сен де шустрыйсың ғой. Ну енді мен де шустрыймын, но бірақ мен бір күнде 4 встречаға бара алмаймын, сен секілді. Алтыда тұр. Это слишком энергозатратно для меня. И сен, кстати, қайтадан мен контентке оралғым келіп отыр. Контентте уже жүргеніңе, блогингта жүргеніңе қанша жыл болды? 8-7, я. Вот в чем твой секрет всегда оставаться в тренде? Білесің ба? Потому что менің өзім өте көп сол сенің кезінен жүрген блогерлерді білем, но уақыт өте келе, олар өздері де, возможно, қызығушылықтары кетіп қалды. И олардың өзі де, аудиториясы да мүмкін контенттерінен жалықты, мен білмеймін, да? Но они просто исчезли. А сен всегда в трендесің ғой. Қашан кірсең, тик-токта да дәмелі, ана жақта да дәмелі, мына жақта да дәмелі. Вот в чем твой секрет? Секрета нет. Я просто делаю то, что люди просят. Ага. У меня есть коннект с аудиторией. Это не мой секрет, это секрет в них. Менің аудитория, сен перестраиваешься быстро в контенте, я? Знаешь, что я поняла? Если ты хочешь быть нужным, тебе нужно быть во всем. Ты должен уметь все. Я поэтому занимаюсь всем, что я могу, чем я могу заниматься. Бокс актуальный, бокс в тренде, я пошла на бокс. Верховая в тренде, я пошла на верховую. То в тренде, я пошла туда. Делайте то, что нужно. То, что следуйте за временем. Потому что потом бүйтіп отырсыңдар. На не тик-ток-паде. Жизнь скоротечна же, и нужно уметь подстраиваться под нее. Я сендерде бір трендтерді көре алатын, дәл қазір не актуальны екенін көре алатын бір көзқарас бар. Ол көзқарас қайықтан пайда болды? Сен өте көп контент өзің употребляешь, или қалай уақытың жетеді, и ана жаққа, и мына жаққа. Менің енді көмекшілерім бар, ассистенттерім бар, видеографтарым бар, командам бар. Кстати, осы тема, мне кажется, көп жерлерде ашылмады еще, я? Интервьюларда. Как ты управляешь командой? Давай, босс Дәмелі қандай? Сол тұрлай. Қандаймын мен де? Шығып кетті қызым. Босс Дәмелі. Шығып кетті ма? Ну ладно. Если что, я вру здесь. Я, наверное, такая же, как и была с тобой, когда мы поехали на Коктубе. Я такая же. Слишком заботливая. И порой это мне плохо оборачивается. Почему? Қалай? Люди... Бағаламай ма? Бағаламайды анда-санда. Бірақ бағалайтын адамдар да бар. Бірақ, менің ойымша, ол бұйырғаны. Сен мына адамға қазір берсең, мысалы, саған Құдай береді, басқа жағынан. Сен мына адамға, допустим, бірінші люкс сатып берсең, саған Құдай мә саған бұл керек, мә саған машина дейді, мә саған, не знаю, что ты хочешь, квартира. Ала бер. Сенің ниетің таза болса, саған по-любому басқа жерден келеді. Бірақ меня это задевает иногда. Допустим, когда меня... Это не предательство. Нет слова предательство. Человек человеку ничем не обязан. Это золотое правило. Обижает в плане надежд. Это плохо. Типа, ұзақ уақыт жұмыс жасаймын, мен сенімен бірге өскім келеді дейді, а потом тойып қалғаннан кейін кетіп қала ма? Иә, сондай бола береді. Анда-санда бола береді, но это естественный процесс. Ну, типа, мы в этом мире для того, чтобы брать из всех шансов, правильно? Из всех возможных шансов брать возможности. Но меня это задевает. Почему? Потому что я, когда беру человека к себе в команду, я в первую очередь хочу, чтобы этот человек со мной вместе рос, чтобы, вот, грубо говоря, ол менің кішкентай сіңлім болып кетеді, да? То есть он может есть у меня дома, он может питаться из рук моей матери, он может спать со мной в одной кровати, мне не жалко. Но ең бастысы мына жерде маған да сондай отношение болса, ең бастысы сол, да? Солай болса, я все для человека делаю. Болмаса, пока, извини, сори, не могу. Бірақ, если уже говорить о качествах шефа, допустим, босса, я строгий очень босс. 1-2 раза говорю, больше не говорю. Бірінші рет естімесе, екінші рет айтам, үшінші рет, все, твои проблемы я не услышала. Это жестко, я знаю. Но по-другому никак. Извините меня, в этом быстром мире нужно уметь потреблять информацию.
И это плохо, знаешь, с какой стороны еще? Мы думаем, что все люди вокруг нас такие же, как и мы. Быстрые. У тебя такое, 100%, по тебе это видно. И ты воспитываешь людей вокруг себя, чтобы они успевали под твой темп. Порой некоторые не успевают. Это нормально, потому что есть медленные люди. Есть как те, кто наслаждается, а есть кто-то, кто пашет. И ты не сделаешь... Я середина. Я научилась быть серединой. Я была пахарем. Сейчас, анда-санда мен бүйтіп жатам да. Ертең сторисқа шықпай, залға барайын, бірақ көрсетпеймін. Солай, да? Мне нравится быть активной, пахать. Это круто. Тебе тоже так нравится. Ты не можешь просто так лежать. Либо ты лежишь и в себя уходишь, все, пока, Лаура, ты исчезаешь. Либо ты пашешь. И ты получаешь от этого удовольствие через время. Да? Да. Типа покупая себе что-нибудь или куда-то уезжая. Да. Материалист. Вот солай бізде. Сенің контентте бөлек командаң бар, сенің бизнестарыңда бөлек команда бар, иә? Сенде бір команда емес қой, бірнеше жақтағы команда ғой. Как тебе удается лавировать между ними? Ана жақтан мына жаққа быстро переключаться, мына жақтан мына жаққа. Как ты планируешь свое время как босса, как сотрудника, как человека? Именно жұмыста. Я тебе могу просто пример рассказать. Один день из моей жизни, да? Допустим, у меня 3 встречи, да, сегодня стоит. И стоит съемка контента. И, например, там наш подкаст с тобой, да, сегодняшний. И что у нас еще может быть? В Десса заехать и там по поводу СВ Кутюр, да, поговорить. В первом случае в 9 утра я иду на бокс. С 9 до 10. В 10:40 приезжает ассистент. До часу где-то мы снимаем контент. Сторисы, сол моментте бүкілін саласың, монтировать етесің. Салмаймын. Түсірем. Саған келем. Бірден там 3-ке дейін отырамыз, сөйлесіп. В это время мой ассистент сидит и монтирует контент и закидывает, если надо, если я не успеваю. Если я успеваю, я закидываю сама. Содан кейін мен сенен кетіп, встречаға барам. Контент у меня уже готов. После того, как тот контент заканчивается, я беру, закидываю лайв-контент, что я была тут, например, то, что я была на встрече и тому подобное. Лайв начинается. После этого идет бокс, который был утром, контент. Потому что я вечером иду на бокс. Либо утром сходила на бокс, допустим, да? То есть сперва идет интересный контент, там монтаж, вот что-то такое, а вечером начинается жизнь, потому что в этот же момент другие мои люди, которые меня смотрят, тоже проживают жизнь. И мне интересна красивая картинка, которая была утром, вечером. Им интересна настоящая ты. И это просто идеальная комбинация для того, чтобы быть с человеком на одной волне. Утром ты продуктивный, как он, вечером ты тоже валяешься, как он. То есть мы с тобой одинаковые. Понимаешь? Да. После, например, встречи у меня идет еще 2 встречи. Во время этих встреч я могу просто, например, там между перерывами полчаса какой-нибудь ТикТок закинуть, какой-нибудь там сонное радио, да, заранее отснятое. То есть я всегда думаю наперед. Да, кстати, сенің контентің сол моментте шықпайды көбінесе, иә? Сенің контентің алдын ала ойластырылған, түсіріп қойған материалдардан да планмен шыға береді, иә. Вот контент планыңды сен қалай жазасың? Саған біреу көмектесе ма, или сен өзің жазасың ба? Негізі идеялар менің ассистенттеріммен келеді. 2 контент-мейкерім бар. Как говорится, одна голова классно, 3 лучше. У меня их 3. Менің 2 ассистентім. Получается, раз в неделю один ассистент скидывает идеи. Reel, Stories, актуальные тренды. Второй ассистент приходит каждый день ко мне, мы с ней разбираем 10 идей, которые она приносит утром. Он идеялар қарап, примерно бір күнге контент-план өзім құрастырып жазам. Заметкаға жазам. Рилстарды іздеп андасында, рилс керек деп. Но вообще у меня всегда в запасе есть 5 готовых рилс. У меня сейчас готовых 8. На будущее, чтобы я месяц, грубо говоря, не парилась. Да. Бір кештің ішінде, кеше, например, диастармен, жігіттермен 3 рилс түсіріп алдық. Бір кештің ішінде. И солай наперед мы делаем, чтобы я тревожный человек, это я признаю, чтобы этой тревоги не было. Ештеңе дайын болмаса, деп қыр жүресің ба? Сен де солай болмады, да? Мы с тобой слишком сильно похожи. Очень сильно похожи. Енді сенде осы контент қазір өміріңнің ең үлкен бөлігі, ол сенің жұмысың, ол сенің бизнесің. Контент ол сенде кәдімгідей махина ғой, былай қарап тұрғанда.
И менің байқағаным, вот қалай айтсам болады, сенің кругыңда бірге жүрген құрбыларыңмен контенттерің өте қатты ұқсайды. Как будто бы ты задаешь тренд, и қыздарға да айтасың, давайте былай түсірейік, давайте бірге былай түсірейік деген секілді. И бұрында вот коллаб дегеннен өте күшті оқырмандар келетін еді адамға. Коллабиться ету кезінде бір тренд болды, а қазір коллабтандай бір как будто бы не секілді, уже эффективности төмендеп қалған секілді. Как ты думаешь? Солай ма? Менің ойымша, қазіргі таңда негізі мен коллабтарды прям жиі жасамаймын, как раньше. Помнишь, я была машиной коллабов? Да, вот. Но это не для аудитории было. Ага. Это было просто для хорошего контента. Менің ойымда, вот если бы в моей мысли было бы аудитория, я бы сделала 1 000 000 давным-давно. Но я очень хочу, чтобы у меня была аудитория, которая менің аудиториям, да? Иә. Мен тапқан, блин, прикольный қыз, подписаться хочу. Сондай аудитория керек. Мені қарамайтын, қолдамайтын аудитория, ол менің аудиториям емес қой. Дұрыс па? Сторисқа жауап бермейтін. Не қыласың сол адамдарды саған қарап? Есть же этот прикол, типа, как бы озвучил хейтер? И чё, цветы завянут же? Странно одевается, вообще непонятно. Вот солай қате ғой ол негізі. Сондай адамдарға контент түсіру. Поэтому так. Сенде қазір 1 000 000 оқырман бар. Шүкір, жеттің. Вообще, өте керемет. Рахмет. Я думаю, Қазақстандағы ең бір лайықты блогерлердің бірі сенсің, миллионник деген атаққа. Көп бізде. И жоқ, ана нәрсені сұрағым келеді. Сенде бір кездері атака ботов болды ғой. Боттар тазаладыңдар ма? Олар өзі кетті ғой, Инстаграм өзі тазалады. Қалай тазалады оны? Оказывается, у Инстаграма есть такая функция. Он чистит их. Прикинь. А как вы узнали, что он почистил? Өзі кетті ма прям аудитория? Кетті аудитория. Статистикаң түсіп қалған жоқ па? Конечно, түсіп қалды. Теневойға түстік қой. Сөйтіп, а как ты вытащила сосын? Пахала просто каждый день. Контент түсіріп. Кто-то ушел в депрессию. Ну, не в депрессию, Құдай сақтасын енді. В апатию, кто-то пошел пахать побольше. В моем случае. Осы жерде мен мына нәрсені кішкене тағы ашқым келіп отыр. Адамдарға мысалға біз как будто бы осындай бір проблемаларды айтып жатсақ, жаңағы бот, анау-мынау деп, ой, это типа проблемы белых деп отырады адамдар ше. Но шын мәнінде өте ұқсас адамдар біздің проблемаларымыз. Например, мен өзім блогер болған кейін түсінемін. Если алып саған өлі аудиторияны, индус бірдеңелерді алып толтырып қойса, сен ана жерде жүрегің ауырады, жылайсың. И то же самое, мысалы, сіздердің өмірлеріңізде де болуы мүмкін ғой. Просто қарапайым мектепте булят, например. Мектепте саған арнап, саған қарсы адамдарды қойып қояды. Студенттік кезде, универде. Вот сонымен тура ұқсас ощущение. Даже боттарды сенің страницаңа атаковать ету дегенде, потому что сен қанша еңбектеніп жасаған нәрсең бір моментте жоқ болып кетуі мүмкін, да? Вот сол моменттерде сен тем более тревожный адамсың, сен тем более мысалға қатты оны көңіліңе де аласың. Как ты выходила из этого состояния? Я очень много плакала. Реально, это, наверное, глупо сейчас звучит. Особенно вот, учитывая, что люди не понимают. Өте көп жыладым. Ештеңе түсірмеймін. Кете берсін, керек емес. И потом, это будет, наверное, звучать слишком самовлюбленно, но мне один мой партнер сказал, то, что ты Дамиля Sweet, никто не сможет у тебя отобрать. Даже если у тебя не будет страницы, ты Дамиля Sweet. И даже если тебя не любят, ты Дамиля Sweet, а тебе уже говорят. Даже вот как раз у меня, когда боты были, в тот же момент был хейт в ТикТоке же. Я уверена, что он был не этот странный какой-то, потому что в одно время все началось. Да. Ровно в один день. И действительно, то, что ты человек, то, что ты личность, никто у тебя не может отобрать. Даже вот если мы про буллинг в школах, да, говорим, вот ты оселя. Ты всегда останешься оселей, кто бы что ни говорил. Ең басы Құдай көріп тұр. Болды. Реально. В тот момент я очень сильно почувствовала, не надо быть такой, какой хотят тебя видеть люди. То есть, айтады ғой, негізі блогерлерде, даже часто у блогеров, которые раньше снимали пранки, сейчас они начали просто блогерами быть, и там комментарии, я хочу старого, я хочу старого. Жоқ анау адам. Ана жерде қалып кеткен адам, уже травмалармен, бәрімен, он отработал это все и стал лучшей версией себя. И вот так же и у людей. Вот нельзя вернуть ту, допустим, Оселю, которую когда-то хейтили.
Сейчас она крутая Селя, которая зарабатывает деньги, строит свой бизнес, счастливая жена и мама там детей, да, допустим. Каждый человек, он трансформируется. И вот эти события происходят для того, чтобы он трансформировался. 100%. Потому что сол сәтте мен үшін вот что плохо было, я ушла слишком в дунью, прикинь. Ол қалай? Ол менде Ван Клифф болды, резко появилась. У меня дорогие сумки, вот это все начало появляться. Я такая, типа, блин, я крутая, солай болды. Солай түсінді. Мені қарай береді, та-та-та-та, мен... Но одно во мне оставалось, то, что я всегда хотела делиться этим. То есть бәрі жақсы болады, и жақсы болсын, вот зародилась благодаря тому, что я вот много чего увидела, я хотела, чтобы моя аудитория тоже это увидела. Этого я не теряла, слава богу. Я боялась, что я это потеряю, потому что вот эго, вернемся к нему, оно растет, и ты не замечаешь, как оно быстро растет. Оно как этот мелкий, мерзкий прыщ, который вот все время вот гноится, и пока ты его не вылечишь, он не пройдет. И принимать все эти сложности, которые происходят. Есть же такое, то, что Всевышний не дает тебе те преграды, через которые ты не сможешь пройти. Да. И ол даже сынақ емес. Ол сынақ емес. Вот мама мне недавно сказала классную эту фразу. Сынақ — это вот когда... Есть же такое, типа, сен мынаны сынақ деп ойлап жатсың ба? Мә саған сынақ. Деген сондай болуы мүмкін, да? Тоже. А если ты говоришь, что просто очередной какой-то фолт, значит, Алла сақтады. Это совсем другое отношение к ситуации. Да. То есть вот прыщ, и ты с одной стороны думаешь, типа, блин, мерзкий, шықты мынау, черт бетіме. А с другой стороны ты такая смотришь и думаешь, да ладно, это же естественно. Возможно, так и надо. Может, Бог не хотел, чтобы я пошла на это мероприятие, допустим, да, и сфоткалась. Допустим. Во всем есть благо. 100%. Иә, шын мәнінде сенің ситуацияға көзқарасың қандай? Ол тура солай саған әсер етеді, саған, былай айтқанда андай ғой, даже жаратушының бізге деген көзқарасын қалай білуге болады дейді да. Сенің оған көзқарасың қандай дейді да. Сен оны жазалаушы деп көретін болсаң, ол саған жазалаушы ретінде болады дейді да. Сен оған всемогущий, маған беретін бір еркелеп бір қарайтын болсаң, ол сені реально еркелетеді дейді да. Иә, шын мәнінде сенімен толық келісемін. Ал енді осы Дамелияның, қазір сен жаңа бір айтып қалдың, то, что это, возможно, прозвучит немножко былай өзінше, но я Дамелия Суиттен. Вот Дамелия Суит қазір адамдардың алдында жүр. Адамдар біледі уже сені, таниды, да? Ал осы Дамелия Суит болмай тұрған кезде, ең алғашқы Дамелия Суит қалай өзін құрастырып бастады? Қалай ол ең алғашқы табысын тапты? Қалай ол осы қазіргі бар нәрсенің барлығына алғашқы қадамды жасады? Вспомни про свой путь, пожалуйста. Даже сол путьқа да сен сол жаңа қиындықтардан кейін келдің ғой, мамаңнан кейін, жайлап, вот ең алғашқы контрактың, возможно, есіңде ма? Меня 2017-18, по-моему, 18 жылы мені агентствоға шақырды. Сол агентствода Ефраим болған. Мен үшін ол потолок нәрсе болған да, типа контракт с агентством деген. Мамамен бірге барғам. Мама сол договорды 5 рет оқып, нормально все чисто, нет, мне тогда только 16. Сені кім ретінде шақырды? Блогер. Модель, блогер? Блогер. Мен ешқашан модель болмағам негізі. Потом просто это модно стало на показы приглашать. Негізі, потом. Сол мамамен бірге келіп, мама договорды оқып, үйге апарып, папа оқып, нормально все, ненормально деген бәрін ертеп. Потом, ладно, подписывай деген. Не істеу керек болды ол жерде? Грубо говоря, вот агентствоға келгенде сіз определенный процентажды агентствоға бересіз от суммы, которую вы зарабатываете, ал сумму, которую вы зарабатываете, вы берете себе, грубо говоря. Вот сол ең басынан бастап, блогер жолынан бастап, у меня уже был счет, где я оплачивала пенсионные. Представляешь, пенсионные, там, соцотчисления, вот это все. Я медстраховка. Да. Типа с самого начала этого пути блогерского. То есть с самого начала мен заңды болып жүрем деп шештім да. Иә, өзің шештің ба, или сен оған кім, мамаң айтты ма, папаң айтты ма? Жоқ, негізі логика бойынша ақша тапсаң, үкіметке бер. Иә, налог төлеу керек деген. Налог төлеу керек. Сейчас с этим, правда, я не так согласна, потому что то, что происходит в Казахстане, не лучшим способом, да? Вот. Кат! Вот.
бірақ прям үлкен сол уақытта где-то реклама 30 мың солай тұрған менде. Қымбат емес енді. Қанша еді ол кездегі оқырманың? 30 мыңдай еді. 30 мың оқырманың бар, и 30 мың теңге сенде реклама еді. Как я помню, честно, не помню точно. Потом менде блог болған страницамның. Меня взламывали, требовали выкуп, шантажировали в 18 лет. Это было ужасно. Не заходите по всем сомнительным ссылкам никогда в жизни. И не видите на эти. Я заработала свои 21,1 миллиона и купила себе квартиру деген. Шеймендер. Өтірік, да. Примерно сол до уақытта как раз мама болела у меня, когда я подписала контракт. То есть химия это... Рак, он не лечится вот так, типа, сходил одну химию сделал, вторую сделал. То есть это очень длительный процесс. Непонятно, когда ремиссия будет. И мы как раз в Корею летали. И я увидела, что, в Корее очень хорошо идут линзы. Казахстан этот тренд только заходил. Неге сатпаймын? Пападан ақша алып, в долг. Папа, пожалуйста, дайте деньги. Вы мне никогда не доверяли. Сейчас дайте, пожалуйста. Мама на химии в Корее. Я начинаю изучать рынок. Нарықты іздеп, көріп, не бар, не екен. Линзаны сатып, заказала, продала. Через блог, конечно же. При помощи блога. И все. Сен? Бірінші миллион. Былай айтқанда, аш болмадың ол кезде. Твои базовые потребности были закрыты. Даже больше. Даже больше. Вот ты летала в Корею, да? И что тобою так сильно движет, что прям 16 жасында мен линза сатамын деп шықтың, да? Хотя сенде бәрі бар, да? Просто наслаждайся, живи, ни о чем не думай. Я увидела как счета. Думаешь? Что? Счета я увидела. Счета? Маме. Которые нужно оплачивать. $100 000, 70 000 долларов. Это же огромная сумма. Да, маған универге бару керек. Это, я понимаю, менің әкем вот 40 жыл мен үшін жұмыс істеген, чтобы меня на ноги поднять. Университетке түсу керек, өмір сүру керек, байға шығу керек деген нәрселер бар ғой қызда. Той істеу керек. И әкем уже, получается, сколько ему было? 55 уже. Тогда еще было уже 55. Меня же в 40 родили. Да. Мне было 15, папе 55 уже было. Извините, у меня скоро пенсия. Ақшаны қайдан табады? Бәрі ақшаны мама жылады, мен естігем. Қызымызға ақша жетпейді ау. Университетке бару керек қой. У нас как родители стараются, чтобы у нас было бакалавр, магистратура, MBA и докторантура. У всех. У нас очень важно образование в семье. Да. Я понимаю, что это бешеные деньги. Извините меня, мастер сколько стоит за границей. И тогда я подумала, что нужно зарабатывать самой. Принести керек. Бірақ негізі даже осы насчет того, что я жила в достатке, осы тема жайлы сөйлесек, сол үшін маған да хит болған ғой. Да. Вот ты из хорошей семьи. И что, если я с хорошей семьи? Это значит, что мне должен папа в чем-то помогать. Человека могут быть свои какие-то... Вот есть два пути, когда у тебя богатые родители. Ты либо тратишь, либо ты увеличиваешь капитал. Да. А увеличить капитал сложнее, это чем намного начать сложнее, чем начать, да, это согласна. Это нужно правильную тактику выбрать, чтобы не профукать это все. И көбінесе былай шын мәнінде бүйтіп қарайтын болсақ та сенің кейбір еңбектерің бағаланбай жатады, сен байдың қызы болғаннан кейін. Типа, ой, там, ана связімен істеді ғой, ой. Дессаны папасы ашты деп, бірақ папамның бір теңгесі жоқ соның ішінде. Папамның бір теңгесі жоқ. И несмотря на это, ты платишь зарплату родителям. Просто за то, что они твои родители. Ну, олар да маған ақша берді ғой негізі. Когда я была маленькая, они же платили. Да, теперь расскажи про это. Жалпы сен ата-анаға ақша беру дегенге қалай қарайсың, өзің қалай келдің? И как ты распределяешь свой бюджет? Я его не распределяю, просто даю деньги. Я не считаю деньги. Я не такой типа, осылай істеу керек, мынаған қалдыру керек. Мама келсе ақша керек десе мә, бұл сұрақ жоқ. Қанша? 150, 500 мә, ал бер. Сіз маған бергенсіз, мен сізге берем. Одан да көп берем. 500. Күшім болса бере алам. Енді шүкір, күш бар. X10, да, можем давать. У меня, например, как было? Я же когда приехала в Алмату,
менде детская карточка бар ғой, типа банковская. Я же без родителей в Алмате жила. И ай сайын у меня, по-моему, лимит был 30 тысяч, что ли, где-то. Я учусь в частной школе. Thomas Education, элитная школа Алматы. Извини меня. Там дети вот такие. И Просто... твои 30 тысяч не играют. Мои там 30 тысяч там ничего не весит, родные. Луи Виттон, Гуччи, Дольче. Я ни за что не шарила. Мне не было интересно даже вот это стиль, мода никогда вот до этого момента. Я вижу, что-то все такие крутые, такие стильные, красивые, на тачках. Водители забирают всех. А я из другого мира была. Не из этого. Я училась в госшколе. В госшколе, где форма, там уроки, там нет такого, что там. Но в Шымкенте я была принцессой. Не спорю, у меня там водитель был папин, да? В Алмате я никто. Да. И как будто твоя самостоятельная жизнь началась уже тогда, да? Возможно. Это, знаешь, это правило моей семьи, моих родителей. После 8 класса отправлять, это мамино правило, отправлять в другую школу или в другой город ребенка, чтобы он был самостоятельным. И это гениальная тактика. Да. Мам, спасибо вам за это. Да. Реально. А наоборот, қасымызда көбірек алып қалайық, осы қалаға оқуға түс, осы жақтың дипломын ал, қасымызда бірге тұрасың. Қасымызда бол, да. Мама, наоборот, парк кет. Капец. Потом в Лондонға мы решили как-то, что я улечу в Лондон за месяц. Я за месяц просто поступила в Лондон. Сдала, поступила, улетела. И он такая, все, иди. Вот даже сейчас, если я скажу домой, приду, скажу, я через месяц улетаю, переезжаю, куда-нибудь на год-два, они скажут, хорошо, давай собирай вещи. То есть нет, сепарация полная произошла еще в 9 классе. Да. То есть мы даже по телефону не общались тогда, типа часто там звонки, не звонки, не было такого. Біз өзіміз жеке жүрдік солай. Саған ыңғайлы ма, тамағың бар ма, там ағаммен, әпкеммен тұрған ғой сол уақытта. Развозка мектепте бар, тамағың бар, сабағын істеп жатсың, болды. Жыл сайын где-то или жарты жыл сайын мама мектепке келеді, оценкамды көреді. Мә деп айтады. Но я когда в Алмату переехала, все плохо было. Физмат. Прикинь, мен химия болдым. Олимпиадница международная по химии и биологии. Физматқа түстім. И на жерде, короче, олимпиадница болып кеттім ғой, географияда. Капец. Сенде өзіңде табиғатыңнан вот химия, физика деген, например, мен вообще қақпаймын ондай. Я обожаю это все. А сенде вот қара, химия, физика, я даже думаю, да, литературу тоже ты очень сильно любила. Нет? Нет, я не настолько скучная. Нет, ну имеется в виду... Я люблю точные науки. Сенде ол дар ма? Или же это приобретенное? Сен оқып біліп, оған махаббатың ашылды ма? Оқып біліп, махаббатым ашылды. Биологияға менің махаббатым 7 класста ашылды. Химияда 9 класста. Просто вот, не представляешь, я так сильно полюбила химию. Математикаға махаббатым Алматыда ашылды, физматта. У меня был такой преподаватель классный. Не представляешь, насколько. Физика тоже Алматыда ашылды. Просто школа была очень хорошая, где меня вот так не заставляли учить. Вот, махаббатпен берді, да? Географияны тоже солай махаббатпен берген маған. А сенің бірақ ондай точно наукаларға деген өзіңнің способностің болмады? Мне кажется, қанымызда бар, потому что мама, папа математик екеуі де. Мама математик, папа физик, да, бізде. И бәріміз физматта оқығанбыз негізі. Может, как-то в голове оно есть, просто там вытаскивать надо. Мүмкін. Просто андай да, творческий адамдар көбінесе вообще математикадан алыс болады да. Олар прям мына жаққа сразу гуманитарияға больше кетеді да. Ал сен қалай вот батан болып, чисто математикаға қарай кіріп кетпедің сол кездерде? У тебя же прям андай махаббатың болып тұр, вот 9-10 класс химия, физика деген. Сен былай айтқанда наукаға кетейін деп тұрдың ғой. Вот наукаға кетіп қалу мүмкін бе, да? Как ты думаешь? Мүмкін. Бірақ 3 жасымнан бастап музыкамен айналыстым ғой мен. Понимаешь? Ой, блин, сен не істемедің өзгечі. Сценаға шығып, сценаға махаббатым болды ғой менде. Біріншіден, 3 жасымнан бастап, 4 жасымнан бастап. Содан кейін уже мектеп басталды. Мектеп. Математика келді. Математика жаным келді. И все, комбинация болып кетті, да? Perfect combination. Сен анау қалым малым өсіп жатыр деген темаң бар ғой негізі. Бекер емес, вот бекер емес реально. Не, бірақ жаман қасиеттеріміз тоже бар. Не, жаман қасиеттер, иә, ол бүкілімізде бар ғой, да. Но бірақ до такой степени разносторонний адам, да, мен, если честно, білмеймін, если честно. Любой адам солай болу мүмкін. Любой адам, да, солай болу мүмкін. Кетші мен дым қақпаймын математикадан, химия, физика деген. Тебе просто нужно правильно преподавать это все. Оған да көп нәрсе байланысты ғой, да? 100%, мне кажется.
менің ойымша. Мен де отырайын да хейтер ұқсап, енді біз частный школада оқымадық депші. Гимназияда оқыдық қой, республиканский государственный мектепте. Сол мектептен мен международный олимпиадаға кірдім ғой. Шымкентте негізі қалған университеттерде менің 3-ші, 2-ші, 1-ші орын алғам. Университеттерде мен 7-ші класста болғам. Университеттерге барып, я защищала свои проекты. Перед там 20 лет всем я там сижу такая 13-летняя. Добрый день, сегодняшняя моя тема влияние воды на жизнедеятельность растений. Итак, pH деген нәрсені кішкентай жасымнан бастап айтқан ғой. Капец. Это просто, это у каждого человека есть. Каждый человек способен на это. Нет такого, не способен, я не то, не могу. Осындай адамдар көп қой. Осындай әңгіме көп. Я не могу, я не способна, я не такая. Какая не такая? У нас у всех. Тем более қазіргі заманда, да. Да, вообще 5 секунд қой. Да. Дамеля, енді сен жазда бізде жабық көрсетілімде достарға арналған Лаула фильмін көрдің. Иә. Еще жаңбыр жауған. Иә, жаңбыр жауғанда сен күшті рилсің бар ғой, ана бүйтіп жүрген. Кірген ғой сол. Аланың нұр жауды. Иә, мында бір шүкір. Қандай саған впечатление қалдырды фильм? Как тебе вот сен шынайы пікірің, көзқарасың? Мақташ деп отырсаң. Шынымен мен Лаураны білгем, бірақ сенің өмір баяның прям солай зерттемегенбіз ғой. Сен қазір негізі блогта ашылып жатсың да, кішкене. Step by step, but not for all. Типа не полностью ты открылась. Есть же этот прикол, изучено на 30% деген. Да. Вот это про всех нас, про блогеров. 100% аша алмаймыз біз. Бірақ сенің прям өмірін біз көрмедік ешқашан. Да? Я знала, что ты жила в обычной семье, я знаю, что ты сама вот этого всего достигла, но вот когда ты в Олимпиаде вот это выиграла, и у тебя там что-то украли, я такая села, когда сидишь, дорамы смотришь, когда вот девочка маленькая, которая из бедной семьи, ее когда унизили те богачи, у тебя же вот это есть же стыд внутренний, боль внутренняя. Вот в тот момент я тоже самое испытывала, я такая, ё-моё, где эта актриса? Кто украл это? Целая отырдық негізі біз. Потому что қасында қыздар отырған ғой, у нас у всех были такие эмоции. И фильм, давай на честность, да, он полностью транслирует те события, которые происходят сейчас. Это о чем мы сейчас даже говорили. Диалог с родителями. Это вера в себя, прохождение через страхи, когда тебе говорят барман жерге өлесің деген. С детства же нам говорят, я барман жерге өлесің деп. Барман жерге. Машина қалып кетеді деген нәрселер. Көп қой бізде. С детства это у нас страх внутри головы. И ты эти темы затрагиваешь. И мне кажется, этот фильм нужно посмотреть тем, кто боится сделать шаг. Потому что тебе, например, душу ситуацию с Олимпиадой, да, взять. Тебя напугали, тебе было страшно, это травма. Для ребенка это травма. У тебя сразу же доверие к людям пропадает. А потом ты берешься и рвешься вообще в другой город, где дофига непонятных тебе людей, которым ты тоже боишься доверять, то ты доверяешь. Потом я прям помню, что ты искала, смотрела, где поработать, что за СММ. Тут самостоятельность твоя проявляется. То, что ты сама начала изучать эту тему. Келдің СММге, ақша тауып бастадың, анан үйге бардың, папа ана атаңа сыйластық деген нәрсені да көрсеттің, машина әпердің, да. И это очень многого стоит. Действительно. И ты сейчас с призмы своего, вот этой своей позиции, ты думаешь, да, это нормально. Типа, я смогла, что, фигня же? Ты же тоже любишь обесценивать свои 100% достижений. Ну, я просто тебя знаю. А вот тем людям, которые сейчас это смотрят, это пипец потолок, то, что ты делаешь. Понимаешь? Мен подкастым қош келдіңіз. Нет, и в первую очередь этот фильм для того, чтобы познакомиться с твоей жизнью, менің ойымша, потому что ты откроешься совсем с другой стороны. Сенің махаббатың, атаң деген. Это вообще жыладық қой бәріміз қарап соны. У меня прям мурашки. Жылатты ма кино? Жылатты, конечно. Я же очень сентиментальная, я же эмпат прям сильный. И это большая работа проделана, поэтому если вы сейчас смотрите, если вы хотите промотивироваться, узнать Лауру побольше, получше, понять, как поступить мудро, вот в том возрасте своем ты очень мудро поступала, даже когда ты боялась с родителями за столом поговорить, да, пап, мам, да? Я помню эти моменты, прям, как вчера.
это многого стоит. И еще раз подтверждается, что каждая девочка, она настолько сильная, если она хочет дойти до своей цели. Бәрін істей береміз, сындырамыз бәрін. Керек болса. Напролом, ба? Напролом. Это вот чисто женская кровь, да? Горячая. При как танк, ба? Да. И этому нужно учиться. Такой не рождаются. Реально же, ты меня понимаешь. И то, что ты сделала в свои годы, извини меня, что тебя вдохновляло тогда, это, я думаю, ты сама, да? Это юношеский максимализм. Вот, это же классно, потому что в 30 начинают появляться страхи. Қалай істеймін, осуждение болады, мен туралы не айтады, анау не айтады. А ты саған пофиг істеймін, істей бересің. Дұрыс қой сол. Даже то, что ты говоришь у себя, менде неудачные продажи болды. Я такая, ой, алдамыш. Бізде максим болды, рекорд болды. Я говорю, конечно, это же Лаура. И вот это классно. Сходить и понять. Жаным, көп рахмет. Саған рахмет. Последний вопрос. Екінші рет қайта көруге тұрарлық фильм ба, деп ше? Мотивация жетпесе, иә. Сен өзің көрер ме едің? Керем енді бұйыртса. Шақырасың ғой бізді, надеюсь, да? Вот бокс тұрғанда шақырмай қойшы. Шақырмаш, келе алмай. Аруна, бізде это съемка, да? Айта салшы, пожалуйста. Мен сені өте құрметті, қадірлі қонақтардың қатарында бұйырса, фильмге қалай жалпы біз кинотеатрға еще береміз деген бізде желание пайда болды. Мен өзім қазір еще положение болғаннан кейін, жақында босанатын болғаннан кейін, если не сейчас, то когда деген мен сұрақ келді да. Неге өзімнің туған күнімнің қарсаңында шығармасқа деген ой келді. Соған Құдай қаласа жақындарыма арнап мен туған күнімді тойлайын деп жатырмын, және дәл сол күні бізде Алматыда Есентайда тағы да бір көрсетілім болады. Және сені сонда құрметті қонақ етіп шақырамын. Рахмет, жаным. Ал мен сіздерді құрметті қонақ ретінде Лауланың показына, предпоказға шақырасың ба или? Иә, ол жерде адамдар билет алып, тоже бізбен бірге кіруіне болады. Предпоказына шақырамыз сіздерді, достар. Мына жерде примерно танк секілді, да, айттым ғой. Үлкен арман керек екен адамға. Күшті. Название, кстати, классное фильм. Лаула? Лаула, я. Классно, да? Вообще круто. Мы же думали, біз ауыстырамыз деп ойладық басында, а потом думали, типа, Лаула күшті мағына ғой деген. Шоколад. Америкаға барып, $15 сатам десе. Знаешь, там так продают же все. Очень дорого. Красиво. Күшті. Дамеля Суит. Мін Дамеля Суит. Сізді премьерінің аса құрметті қонағы болуға шақырамыз. Ал сіз, достар, міндетті түрде 21-і, да? 21 сәуір күні Лаула фильміне келіңіздер, біздің қызымызды қолдап. Не каждая девчонка осмелится фильм снять. Нужно это признать и показать на весь Казахстан. Поэтому придите, поддержите нашу маленькую девочку, которая скрывается за этой сильной независимой женщиной, которая уже беременна. Но поддержите и напишите свое мнение. YouTube-то шығады ғой. Иә, YouTube подкаст. И те, кто закинут это в сторис, среди тех, кто закинет это в сторис, я разыграю от себя 5 билетов на ее фильм. Вау! Отметьте меня под этим сторис, напишите в комментариях какое-нибудь мнение, какой-нибудь факт о Лауре, который вы знаете, не обо мне, а о ней. Я 5 билетов подарю кому-нибудь. Получается, адамдар осы подкастты көріп, астына комментарийге жазады. Сен комментарийдің ішінен іздейсің ба? Әлде белгілеу керек па екеумізді? Белгілеу керек. Да. Чтобы увидели люди о твоем фильме. Супер. Күшті. Ендеше бүгінгі Дамелямен шыққан әдемі подкастымыздан кез келген бөлікті қырқып аласыздар да, өздеріңізге инстаграмға саласыздар. Екеумізді обязательно белгілейсіздер, көру керек. И Дамеля сол жандардың арасында 5 жанға тегін өзімен бірге 21-іне көруге билет сыйлайды. Супер, Дамеля. Поддержка осы болу керек. Жаным, сол көп рахмет. Құттықтаймын сені. Көп рахмет. Бүгін келгеніңе рахмет. Мне нога текла. Келесі кездескенше сау. Пока-пока.